Ал еліміздің шығысындағы қала Семейде ағаштар қайта бүршік жарып жатыр. Мұны көне көз қариялар қазанның ортасындағы боқыраудың жайлы болғанымен байланыстырады. Күннің күрт жылынуынан сауыр ағаш пен жұпаргүл бүршік жарыпты. Биологтар егер бұдан кейін де осындай жылы ауа райы сақталса, ағаштардың гүлдеуі де ғажап емес дейді. Қазір өңірде сынап бағанасы 16 градус жылылықты көрсетіп тұр. Көбінесе айтып жатады, егерде күз мезгілінде бүршіктенген ағаш қыста өсіп кетеді дейді. Бірақ көп жағдайда, былтырда біз байқаған болатынбыз, негізі үсімейді. Бірақ егерде жапырағын толығымен ашып үлкен бүршіктенсе, онда өсіп кетуі мүмкін.